Ғасырдан аса оқырманымен бірге келе жатқан басылым. Сонау 1919 жылы жарық көре бастаған «Знамя труда» газетіне 105 жыл толды. Патша заманында дүниеге келіп, кеңес кезеңінде жасап, тәуелсіздік дәуірінде түлеген басылым мерейтойын Тараз төрінде атап өтті. Салтанатты жиыннан Шерхан Мұратбекұлы әрмен қарай. Облыстық «Знамя труда» газеті 1919 жылы құрылған. Газет бір ғасырдан астам уақыт бойы халықты елде болып жатқан маңызды оқиғалар туралы хабардар етуде маңызды рөл атқарды. Әрине, кездесуде ұжымның алғашқы шығарылымдары, қиындықтары мен жетістіктері туралы естеліктер айтылды. Әкімшілік аумақтық құрылым ретінде облыс 1939 жылы құрылса, «Знамя труда» енді біз солай атаймыз, өткен дәуіріміз, мынау аға буынның көбісі сонымен өмір байланысты болды. Кеңес заманының енді октябрь революциясынан бері қарай бұл газет Әулиеата өңірінің халқына рухани қызмет жасап келеді. Осы мерейтойға арналған салтанатты шараға газет ардагерлері, жас журналистер мен басқа да қонақтар қатысты. Өз өмірін осы басылымға арнап, білім мен тәжірибені жаңа ұрпаққа жеткізгендерге алғыс сөздер айтылды. Бұл газеттің көтеріп жүрген мәселелері тікелей біздің облыс әкімдігінің, оның ішінде мемлекеттік органдардың жалпы осы өңірде жасалып жатқан оң істердің жаршысы болып жүргенін білеміз. Мына көрме барысында да жаңа осы ұжымда басқарған ұжымда жұмыс істеген біраз ағаларымыздың, ардагер аталарымыздың еңбектерін көрдік, суреттерін көрдік. Соның ішінде мына өзіміздің қасымызда отырған Бекет ағамызды көрдік, жап-жас кезін. Осы жерде отырған Нұрали Жақан ағамыздың суретін көрдік, 25 жасындағы да. «Знамя труда» басылымның ұжымы дәстүрге адал болып қана қоймай, уақыт талаптарына бейімделе отырып, заманауи технологияларды белсенді түрде енгізуде. Бір қызығы, газет сенімді және объективті басылым ретінде өзінің беделін сақтауды жалғастыруда. Буквально каждые 10 лет газета была другая. Газетіміз заманы көшінен қалмай халыққа қалтқысыз қызмет етуде. Әрбір тұрғынның мәселесін біз анық көтереміз. Соның арқасында алысқа бөленеміз. Мерейтой құтты болсын. Түрлі жерден ақпарат жинаған тілшілердің мақаласын дизайнерлер басылым бетіне жинақтап баспаға ұсынады. Ал мұндағы мамандар заманауи құрылғылар арқылы газетті әп-сәтте басып шығарады. Небәрі 15 минуттың ішінде газет таңбаланып, әрі қарай оқырманға таратылады. Шерхан Дәкен, Илдар Гизатуллин, Руслан Сандыбай, Айқын ақпарат.